Bağalı dünyadan sadaka bir u. Jaqsı görgün dünyalarından, yani bir bölügün bolsa da, Allah yolunda jumsamayınşa, ezgilikke kol jetkize almaysındar. Әли İmran сүресі, 92-ші аят. Уа, иман еткендер, тапқан табыстарыңның және біздің сендер үшін жерден шығарған өнімдердің жақсысынан садақа беріңдер. Ал өздеріңе берілсе жақтырмай алатын қадірі шамалы нәрсені Аллах жолында беруші болмаңдар. Бақара сүресі, 267-ші аят. Әнәс, Алла оған разы болсын. Ансарлардың Мәдинадағы құрма бақшаларының басым бөлігі Әбу Талқаның, Алла оған разы болсын, еншісінде. Оның ең сүйікті дүниесі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям мешітіне қарама-қарсы орналасқан Байруха атты құрма бағы болатын. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям сол бақшаға жиі барып, балдай тәтті суынан ішіп тұратын еді, деді. Әнес, Алла оған разы болсын, әңгімесін жалғастырып, Құранның жақсы көрген дүниелеріңнен Аллах жолында жұмсамайынша, ізгілікке жете алмайсыңдар деген аяты түскенде, Әбу Талха Аллах елшісіне, саллаллаху алейхи ва саллям, келіп, «Уа, Расулаллах, Аллах тағала сізге жақсы көрген дүниелеріңнен Аллах жолында жұмсамайынша, ізгілікке жете алмайсыңдар» деген аятты түсірді. Менің ең жақсы көретін дүнием Байруха. Енді оны Аллах тағаланың разылығы үшін садақа етіп беремін. Аллах тағаланың құзырында оның жақсылығын көруді, әрі мен үшін сауап қоры болуын тілеймін. Уа, Аллахтың елшісі, сіз соны қабыл алып, Аллахтың қалауы бойынша пайдаланыңыз, деді. Сонда Аллах елшісі, саллаллаху алейхи ва саллям оған, бәрекелді, жарайсың. Мол табыс әкелетін дүние міне осы, деп, екі қайтара айтып, сенің айтқаныңды естідім, яғни шынайы ықыласыңды көрдім. Алайда оны жақын туыстарыңа бөліп бергенің дұрыс болады, деп ойлаймын, деді. Сонда Әбу Талха, Алла оған разы болсын, «Уа, Аллахтың елшісі, ендеше айтқаныңыз болсын, солай істейін», деді де, бақшаны ет жақындармен немере аға інілеріне үлестіріп берді, деп айтты. Бухари Зәкат, 44, Мүслим Зәкат, 42.